Қазір елімізде 500 000 кемтар адам бар. Мүгедектердің мұң мұқтажын түгел түгендемесе де әлеуметтік мәселелерін шешуге үкімет тырысып жатыр. Ендігі мәселе кемтар жандарды оңалтып, қоғамға бейімделуіне жағдай жасалу тиіс. Бүгін Астанада бас қосқан үкіметтік емес ұйым жетекшілері осындай ойларын жеткізді. Шарада сөз алған Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Серік Ахметовтың айтуынша, елімізде мүгедектер мәселесімен айналысып жүрген азаматтық ұйымдардың белсенділігі жоғары. Мәселен, өткен жылы мемлекеттік тапсырыс негізінде 40 қоғамдық ұйым өз жобаларын жүзеге асырған. Қазір инватакси деген шықты, жеке көмекші деген бар. Қазір бұрын шығанбаса, қазір көмекші беріп отыр үкімет тарапынан. Оны жаңағы аппаратын жеріне аппарат қаржыландырады. Ол да біздің ұсыныстар, біздің қолымызда осы насихат жүргізу. Және үкімет тарапына жеткізу мұқтаждықтарын берді.